Оразаның 12-ші күніне палау жасаймыз. Ол үшін қазанымызға сұйық майымызды құйып, қызғаннан кейін пиязын салып, жақсылап қызартып қуырып аламыз. Кейін етімізді де салып, қызартып қуырып, сәбізін салып қуырамыз және де үстінен дәміне қарай дәмдеуіштер қосамыз. Мен зира және де палауға арналған дәмдеуіш қостым. Бір араластырып қуырып жібереміз да үстінен суын құямыз. Мен 3 кесе палау басам, соған 3,5 кесе осындай суын құямыз да қайнағаннан кейін баяу отта бүлкілдетіп еті піскенше қайнатып қоямыз. Еті піскеннен кейін жақсылап салқын суға жуылған және салқын суда 15 минут тұрған күрішімізді саламыз. Күріш мендегі қарапайым бақанастың күріші. Міне осылай бетін тегістеп шығамыз. Су осылай асып тұру қажет және де бетін жауып 5 минут ұстаймыз. 5 минуттан кейін осылай ортаға үйіп, ортасын тесіп шығамыз да. Бірінші пергамент қағазымен, кейін қақпағымен жауып, баяу отта 30 минут аралығында бұқтырып пісіріп алатын боламыз. Міне осылай пісіп шығатын болады. Кейін араластырып, астындағы еттерін турап табақтарыңызға салып ұсынасыздар. Жасап көріңіздер, сіздермен